мәжіліс стандарттау туралы заң жобасын бірінші оқылымда мақұлдады. Өйткені бизнесті дамыту үшін өлшемдердің біркелкілігін қамтамасыз ету маңызды. Заңға сәйкес Қазақстанда стандарттау бойынша барлық мәселелерді реттеп отыратын ұлттық орган құру ұсынылды. Ал депутаттар бұл делдалдардың саны өсіп, ол стандартқа қол жетімділік қызметінің қымбаттауына жол ашуы да мүмкін деді. Құжатта стандарттау туралы ұлттық органмен келісім шарт жасасу үшін заңды және жеке тұлғаларға қойылатын талаптар нақты көрсетілмеген. Сондықтан да заңның кем-кетік тұстарын қарап, жұмыс тобы екінші оқылымға дейін нақты шешім қабылдау керек. Стандарттау туралы құжат отандық өнімдердің сапасын арттыруға әрі бәсекелестікке төтеп беруіне негіз болуы шарт. 9 тараудан тұратын заң жобасы 40 бапқа негізделген. Біз бұл бағытқа басты көңіл бөліміз керек деп ойлаймын. Ендеше біз неге жыл сайын 1000 стандарт жасаумен шектеліп отырмыз? Осы заң жобасын қабылдағаннан кейін стандарттау еліміздің экономикасын қаншалықты үлес қосады деп айта аласыз? Біздің экономика үлкен бір үлес қосады деп сенеміз. Осы заңның арқасында ол стандарттардың саны өседі деп жоспарлап отырмыз.